Достар салем! В этом уроке мы с вами остановимся на такую тему, когда к глаголу добавляются окончания дательного падежа и винительного падежа. Например, баруға, баруды и после суффиксов ған-ген барғанды. Прежде чем начать урок, хочу сказать всем рахмет за подписку, за лайки, за комментарий. Если вы не подписаны, подписывайтесь на мой канал, чтобы я дальше для вас могла снимать уроки. Ал енді бастайық. К неопределенному глаголу, значит это көру, айту, жазу, когда заканчивается на у, да, добавляется окончание дательного падежа и дает значение чтобы посмотреть, да, чтобы сделать что-то. Например, мұнда не істеп жүрсіңдер? Мұнда не істеп жүрсіңдер? Что вы здесь делаете? Біз кино көруге келдік. Біз кино көруге келдік. Мы пришли, чтобы посмотреть кино. Көруге, чтобы посмотреть. Значит, когда добавляется ге, и всегда смотрите на контекст, да, от контекста тоже. Обращать нужно на это внимание. Второй пример к этой форме. Сіз қайда бара жатырсыз? Сіз қайда бара жатырсыз? Вы куда идете? Мен шаштаразға, шаш қиюға бара жатырмын. Мен шаштаразға, шаш қиюға бара жатырмын. Я иду в парикмахерскую, чтобы постричься. Чтобы постричься, шаш қиюға. Шаш қию слово переводится стричь волосы. Последний пример к этой форме. Сендер телефон сатып алуға қашан барасыңдар? Сендер телефон сатып алуға қашан барасыңдар? Вы когда пойдете покупать телефон? Покупать значит сатып алуға. Түстен кейін барамыз. Түстен кейін барамыз. После обеда пойдем. Следующая форма – это когда тоже неопределенный глагол, потом гаге, хаке, окончание дательного падежа, потом слово болу, глагол. На эту тему я останавливалась, есть отдельный урок на эту тему. Это нам дает значение «можно», да? Например, «Мына шалбарды көруге бола ма?» «Мына шалбарды көруге бола ма?» Можно посмотреть эти брюки? Әрине болады. Конечно, можно. Көруге бола ма? Көруге бола ма? Можно посмотреть. Еще один пример к этой форме. Мына орынға отыруға бола ма? Мына орынға отыруға бола ма? На это место можно садиться. Отыруға бола ма? Можно садиться. Ол орын бос емес. Ол орын бос емес. Это место занято. Еще один пример к этой форме. Терезені ашуға болмай ма? Терезені ашуға болмай ма? Окно нельзя открывать? Нельзя, значит, нам дает слово болмау, да, болмау. Ашуға болмай ма? Нельзя открывать. Неге? Болады. Почему? Можно. Следующая форма, когда к неопределенному форму глагола добавляются окончания винительного падежа «д». Здесь хочу вам сказать, на первое время, пока вы учите казахский язык, пока вы не чувствуете, да, полностью не освоили язык, вы можете себе как заметка, да, как ориентир, например, эта форма частенько используется со словом «үйрену», «үйрету», чему-то учиться, да. Конечно, все зависит от контекста, но для вас, как на первое время, да, вот эта подсказка. Например, домбыра ойнауды қашан үйрендің? Домбыра ойнауды қашан үйрендің? Или тартуды? Когда ты научилась играть на домбре? Играть, ойнауды или тартуды? Мен бала кезімде музыкалық мектепте оқыдым. Мен бала кезімде музыкалық мектепте оқыдым. И в детстве я училась в музыкальной школе. Следующий пример. Саған бауырсақ пісіруді кім үйретті?
Саған бауырсақ пісіруді кім үйретті? Кто научил тебя готовить бауырсаки или жарить бауырсаки? Значит, пісіруді готовить или жарить. Әжем, бабушка. Последний пример к этой форме. Концерт қалай болды? Концерт қалай болды? Как прошел концерт? Сізге концерт туралы айтуды ұмытып кеттім. Сізге концерт туралы айтуды ұмытып кеттім. Я забыла вам рассказать про концерт. Значит, айтуды рассказать. Здесь обратите внимание, ұмытып кету. Есть глагол, еще такое выражение, ұмытып қалу. Оба переводятся забыть. Ұмытып кету, оно используется, когда мы хотим сказать, что мы забыли как сделать что-либо, да, какое-то действие забыли сделать, или мы забыли конкретную вещь, например, ключ, телефон, да. Кілтті ұмытып кеттім, телефонды ұмытып кеттім. А слово ұмытып қалу мы используем, когда мы забыли название фильма, название улицы или имя человека, да. В этом случае мы используем ұмытып қалу. Атын ұмытып қалдым, көшені ұмытып қалдым. Следующая форма, когда к корню глагола добавляются суффиксы ған-ген, қан-кен, потом идут окончания винительного падежа д. Эта форма частенько используется с глаголами жақсы көру, жақсы көрмеу, любить, не любить, да, ұнату, ұнатпау, нравится, не нравится. С этими глаголами чаще используется, это для вас как для ориентира, да. Например, сен кітап оқығанды жақсы көресің бе? Сен кітап оқығанды жақсы көресің бе? Ты любишь читать книги? Оқығанды читать. Я жақсы көремін. Да, люблю. Следующий пример к этой форме. Сағат неше болды? Сағат неше болды? Сколько времени? Сағат 5. 5 часов. Тез шығайықшы. Тез шығайықшы. Давай быстрее выйдем. Мен кешіккенді жақсы көрмеймін. Мен кешіккенді жақсы көрмеймін. Я не люблю опаздывать. Опаздывать – кешіккенді. Здесь корень слова кешігу, да? Кешігу – опаздывать. Последний пример. Мынау кімнің домбырасы? Мынау кімнің домбырасы? Чья-то домбра. Бұл Мағжанның домбырасы. Бұл Мағжанның домбырасы. Это домбра Мағжана. Ол домбырада ойнағанды жақсы көреді. Ол домбырада ойнағанды жақсы көреді. Он любит играть на домбре. Ойнағанды играть. Достар, теперь задание для вас. Вы можете остановить видео, подумать, и вместо точек нужно поставить нужные глаголы. Шақыруды, шақырғанды или шақыруға. Например, мен сізді қонаққа келдім. Я пришла, чтобы пригласить вас в гости. Мен ата-анамнан қонақ үйрендім. Я у своих родителей научилась приглашать гостей. Менің ата-анам қонақ жақсы көреді. Мои родители любят приглашать гостей. Первый пример. Мен сізді қонаққа шақыруға келдім. Я пришла, чтобы пригласить вас в гости. Шақыруға. Мен ата-анамнан қонақ шақыруды үйрендім. Я у своих родителей научилась приглашать гостей. Шақыруды. Менің ата-анам қонақ шақырғанды жақсы көреді. Мои родители любят приглашать гостей. Шақырғанды. Следующее задание. Здесь глаголы ұйықтағанда, ұйықтауға, ұйықтауды. Например, ол кетті. Она или он пошел или пошла спать. Дұрыс, да, үйрену керек екен. Оказывается, правильно спать тоже нужно научиться. Мен ерте жақсы көремін. Я люблю рано ложиться спать. Ол ұйықтауға кетті.
Она пошла спать. Ұйықтауға. Дұрыс ұйықтауды да үйрену керек екен. Оказывается, правильно спать тоже нужно научиться. Ұйықтауды. Мен ерте ұйықтағанды жақсы көремін. Я люблю рано ложиться спать. Ұйықтағанды. Последний пример. Тебуді, тепкенді, тебуге. Олар бізді шаңғы келеді. Они приходят к нам, чтобы покататься на лыжах. Маған шаңғы үйретші. Научи меня кататься на лыжах. Мен шаңғы ұнатамын. Мне нравится кататься на лыжах. Олар бізге шаңғы тебуге келеді. Олар бізге шаңғы тебуге келеді. Они приходят к нам, чтобы покататься на лыжах. Маған шаңғы тебуді үйретші. Научи меня кататься на лыжах. Мен шаңғы тепкенді ұнатамын. Мне нравится кататься на лыжах. Достар, надеюсь, этот урок для вас был полезным. Я вам желаю удачи в изучении казахского языка. Если мои уроки полезны для вас, можете поддержать мой канал донатами. В описании оставлю координаты. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.